Уралдағы балалар ойын-сауық орталығында ауа баптағыш құлап, бір адам зардап шекті. Басынан жарақат алған қала тұрғыны Екатерина Сатқанова қазіргі уақытта жеке емханалардың бірінде ем алып жүр. Мәселенің мән-жайында алдағы сюжетте толығырақ айтамыз. Екі баласын демалыс күндері ойнатуға алып шыққан Екатерина Сатқанова ойын-сауық орталығына кіре бергенде ауа жылтқыш құрылғы басына құлап жарақат алады. Абырой болғанда ойын балалары нысанға алдымен аяқ басқандықтан аман қалған. Қазір Катя қаладағы жеке емханаларда сауықтырудан өтуде. 10 мая я повела ребенка в детский развлекательный. Менің орнымда балаларым болғанда аман қалама ол жағы бір құдайға аян. Фэмили парк балалар ойын-сауық орталығының әкімшілігі маған хабарласып кешірім сұраған да жоқ. Тек ауруханадан шыққан соң хабарласып мейрамханаға шақырды. Мен ауырып тұрған соң кездесуге барудан бас тарттым. Қазір мен өз қаражатыма ем алып жүрмін. Маған ми шайқалуы мүмкін деген диагноз қойды. Екатерина Сатқанваға медициналық көмек облыстық ауруханада көрсетілген. Бүгінде ол үшін әлде әлсіз сезінетінін айтады. Дәрігерлердің көмегі көрсетіліп, әйел адамға бастың оқшауланған нүктілік жарасы диагнозы қойылып, амбулаторлық ем алуға жолданды. Дәрігерлердің қарау барысында бас пен мидың жарақаты, мидың шайқалуы диагноздары расталған жоқ. Оқиға мамырдың 10-шы жұлдызында болды. Алайда бүгін балалар ойын-сауық орталығының есігі жабық. Құрылыс жұмыстары үшін уақытша жұмысын тоқтатыпты. Мекеме ішіне кіруге рұқсат берілмеді. Нысан иесі Әсет Нәкіпбеков Екатерина Сатқановадан кешірім сұрағандарын, алайда олармен келіссөз жүргізуден ол үзілді-кесілді бас тартқанын айтады. Тек өтемақы үшін 1 миллион теңге сұрағанын мәлімдеді. Қазір аталмыш жағдайға байланысты тәртіп сақшылары тергеп-тексеру жұмыстарын бастапты. Атаған факт тіркелді. Материал бойынша сот медицин сараптама тағайындалып, оның нәтижелері бойынша балалар орталығының жауапкершілігі анықталатын болады. Десе де балалар қауіпсіздігі басты назарда екен сөзсіз. Мәселенің аққарасы алдағы күндері шешілетін болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.